Üyeleri, hoş geldiniz değil mi? Evet. Üniversitenin 2016 yılı 31 Naurızında 9-cı katlaması boyunca Zalmi Kenesi'nin şeşimi bulgu. Sol şeşim negizinde bizim üniversitenin rektörü Sadat Berlan Batashevich'in 2016 yılı 19-cı sevordegi 385-ci en buyruğumen экономика бағытынан философия доктор дәрежесін алу үшін диссертация қорғау бойынша диссертациялық кеңес 16 адам көлемінде бекітілді. Осы 16 адамның ішінде 4-еуі Сатова Раушан Құлмағанбетовна, Атқайсеева Айзада Үмбетовна, Әмірбекұлы Ержан, Жакуп Ержан, осы 3-еуі іссапарда жүр. Жакупов Шакарбанович Орманұлына вице-министрдің шақыруымен қазір мәжілісте үлгірсе аяғына дейін келіп қалуы мүмкін. Ал қалған үш адам себепті іссапарға кетуіне байланысты бүгін келе алған жоқ. Бірақ бүгінгі кеңесті бастауға кворум бар. Сондықтан 11 адам қазір қатысып отыр осы кеңес мәжіліске. Сондықтан кеңесті бастау жөнінде айтпас бұрын ресми сын пікір беруші екі кісінің екеуі де осында, соны айтқым келді. Енді осы бүгінгі мәжілісті бастауға қарсылық жоқ па? Қарсылық жоқ болса, бүгін біздің күн тәртібінде Әсепгүл Абдулмансуровна Рахымбаеваның Қазақстан Республикасындағы сауда осалдылығының алдын алу стратегиясы тақырыбындағы 6D050600 экономика мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін дайындаған диссертациясын қорғау. Бұл жұмыс осы өзіміздің университетте, яғни Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің экономика кафедрасына орындалды. Аталмыш кафедраны қорғауға ұсынылды. Хаттама номер 8 2017 жылы 15 наурыз. Ғылыми кеңесшілер бойынша кішкене мәлімет бере кетейін. Өзіміздің ғылыми кеңесші өздеріңізге белгілі Мадиярова Диана Макаевна, экономика ғылымдарының докторы, біздің ұлттық университетіміздің экономика кафедрасының профессоры. Екінші шетелдік кеңесшісі Блохина Татьяна Константиновна, экономика ғылымдарының докторы, халықтар достығы Ресей университетінің профессоры. Сын пікір берушілер. Бірінші сын пікір беруші Төбергеева Айжан Тоқтаровна. Осы экономика мамандығы бойынша экономика ғылымдарының докторы, бірақ бұрынғы 08-00-05 экономика және халық шаруашылығын басқару, яғни салалар бойынша, осы мамандық бойынша профессор. Букетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің маркетинг кафедрасының меңгерушісі. Екінші сын пікір беруші Нұрсейітов Азамат Айткалиевич. Ол кісі де осы жаңа айтылған мамандық бойынша экономика ғылымдарының кандидаты, доцент, Қазақстандық мемлекеттік жеке меншік әріптестік орталығы әдістама кеңесінің ғылыми бойынша атқарушы директоры. Енді ізденушінің құжаттарымен таныстыру үшін сөзді ғылыми хатшы Егінбердиева Сәуле Мербековнаға береміз. Рахимбаева Сәндира Абдулмансуровна 1981 жылы 31 қаңтарда Шығыс Қазақстан облысы Қалбатау ауданында дүниеге келген. Ұлты қазақ. 2005 жылы Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетін қаржы және несие мамандығы бойынша бітірді. 2011 жылы Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің экономика мамандығы бойынша магистратураны үздік аяқтады. 2011-2014 жылдар аралығында Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің қаржы және есеп кафедрасының аға оқытушысы қызметін атқарды. 2013-2016 жылдар аралығында Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің экономика мамандығы бойынша докторантурада оқыды. 2016 жылдың 1 қыркүйегінен бастап осы күнге дейін Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің есеп және аудит кафедрасының аға оқытушысы қызметін атқаруда.
Диссертациялық жұмыстың тақырыбы Қазақстан Республикасында сауда осалдығының алдын алу стратегиясы. Жұмыс Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің экономика кафедрасында дайындалды. Тақырып Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің ғылыми кеңесінде бекітілді. Номері 4-ші хаттама 26/7/2013 жылы. Зерттеу материалдары бойынша жалпы көлемі 4,166 баспа бет болатын 13 мақалада жарияланды. Оның ішінде Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, Білім және ғылым саласындағы бақылау комитеті ұсынған ғылыми басылымдарында 4 мақала, халықаралық конференцияларда 1 және 5 шетелдік басылымдарда, 2 басқа ғылыми басылымдарда және 1 мақала Scopus мәліметтер базасына кіретін халықаралық журналда жарияланған. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі Білім және ғылым саласындағы бақылау комитетінің талаптарына сәйкес барлық қажетті құжаттар Рахимбаева Сенгүл Абдулмансұрованың жеке іс құжаттарында көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, сәлеметсіздер ме? Енді ізденушінің жеке құжаттары бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз жоқ болса, диссертациялық жұмыстың негізгі мазмұнын айту үшін сөзді Әсемгүл Абдулмансұрова Рахымбаеваға береміз. Сіздердің назарларыңызға Қазақстан Республикасындағы сауда орталығының алдын алу стратегиясы атты диссертациялық тақырыбымды қорғауға рұқсат етулеріңізді сұраймын. Тақырыптың өзектілігі қазіргі кезде кез келген ұлттық экономика әлемдік экономиканың әсерін көріп жатыр. Бұл жердегі турбуленттік, санкция, заңсыз шаралар, дүниежүзілік сауда ұйымына кіру бойынша заң бұзушылық шаралары. Бұл жерде сауда осалдығының өзектілігі артып отыр. Зерттеудің мақсаты сауда осалдылығының табиғатын зерделей отырып, оның жай күйін және алдын алу стратегиясының негізін пысықтау. Зерттеудің міндеттері: тоқталсақ, сауда осалдылығының табиғатын, мазмұнын зерделеп, оның анықтамасын беру, әдістемесін әзірлеу. Сауда ішкі және сыртқы осалдылығын мониторингілеу мақсатында оның индикаторлары мен олардың қауіпті деңгейлерін анықтау. Сауда осалдылығына жол беретін келеңсіз факторларды зерделеу, сауалнама арқылы тәуекелдерді жүйелендіру. Сауда саласында және қолданыстағы мемлекеттік бағдарламалық құжаттарды зерделей отырып, елге қажет жаңа тұжырымдамалық құжаттың заманауи басымдықтарын көрсетіп, оларды ұсыныс ретінде енгізу. Енді қорғауға шығарылатын ғылыми жаңалығы: алғаш рет сауда осалдылығының әдістемесі негізделіп, осы ұғымға авторлық анықтама берілді, оның ерекшелігі нақтыланды. Сыртқы және ішкі сауда осалдылығының параметрлерін анықтайтын индикаторлар жүйесі дайындалып, олардың қауіпті деңгейлері пысықталды. Және жүргізілген әлеуметтік сауалнама негізінде ішкі сауда осалдығына жол беретін тәуекелдер түзілді. Сыртқы және ішкі сауда осалдықтарына SWOT талдау жасалынды. Сауда осалдықтарына байланысты өзекті мәселелерді шешуге және тәуекелдерді оқшаулауға бағытталған ұсыныстар мен ұсынымдар әзірленді. Жаңа тұжырымдамалық немесе бағдарламалық құжаттардың қажет екендігі негізделіп, жаңа құжаттың стратегиялық міндеттемелері, нысаналы индикаторлары, заманауи басымдықтары белгіленді. Енді қорғауға шығаратын негізгі ережелерге жекеше тоқталсам, бірінші ереже бойынша біз сауда осалдылығын зерттеудің әдістемесі, онда жасайтын қажетті қадамдар мен алгоритмдер көзделген. Бұл жерде біз 4 қадам бойынша қарастырдық. Ең бірінші қадам сауда осалдылығының мәні мен табиғатын зерттеу және сауда осалдығын зерттеудің әдістемесін анықтау. Екінші қадам елдің сыртқы саудасының дамуын және оның мығымдылық деңгейін қалыптасу ерекшеліктерін зерттеу. Үшінші қадам Қазақстандағы ішкі сауданың даму аспектілері мен оның мығымдылық деңгейін қалыптастыру ерекшеліктерін зерделеу. Және төртінші қадам сауда осалдылығының сандық және сапалық параметрлерін анықтау. Енді екінші-үшінші қадамға тоқталып кетсек, бұл жерде біз екінші қадамда сыртқы сауда бойынша өз қызметін нарықтарда жүзеге асыратын құрылымдар бойынша құрылымдарды зерттедік. Одан кейін саудадағы экспорт пен импорт көлемін зерттедік. Ішкі сауда бойынша жаңағы сыртқы нарықтарда өз қызметін жүзеге асыратын жаңағы жеке кәсіпкерлер, сондай-ақ супермаркет дүкендердің сауда көлемін анықтадық.
Одан кейін бөлшек сауданың тауарлық және өнерлік құрылымын анықтадық. Төртінші қадамға тоқталсақ, бұл жерде алынған деректерді әзірленген индикаторлар шәкіліне салыстыру, соның негізінде республикада сауда мығымдылығын анықтау. Және солардың негізінде республикада жүргізілетін сауда және сыртқы сауда саясатын бағалау, сауда саясатын стратегиялық жетілдіру бойынша ұсыныстарды құру. Жаңағы аталған процестерді есептеу үшін біз ресми көрсеткіштерін аз болғандықтан біз сауалнама жүргіздік. Бұл ресми деректер тек қана 1 қаңтар 2016 жылдан бастап қана енгізіле бастады. Енді екінші ережеге тоқталсақ, бұл жерде біз қауіпсіздік және орнықтылық ұғымдары негізінде мемлекеттің сауда саласындағы осалдығы ұғымына анықтама берді. Басты ерекшеліктерін атап өтсек, ол сауда осалдығындағы орын алған, қалыптасқан жағдай, жай күй, ахуал болуы ықтимал. Екінші ерекшелігі белгілі бір үрдістер мен процестер болуы ықтимал, қандай да бір сауданы немесе сыртқы экономикалық саясаттың нақты нәтижесі. Сауда осалдығына ықпал ететін бірнеше фактор бар. Оларды атап өтсек, біріншіден экономикалық факторлар, ол сауда саласындағы салық пен импорт бажының жоғары мөлшері, қаржы жүйесінің дағдарысы, жаңа дағдарыстың саудаға кері әсері, сауда саласындағы тіркелмеген экономикалық құрылымдардың және квазимемлекеттік сектордың қызметі, одан кейін әлеуметтік факторлар, халықтың төмен өмір сүру деңгейі, яғни бұл халықтың төмен өмір сүру деңгейі және бөлшек саудаға кері әсерін тигізіп отыр. Одан кейін жұмыссыздықтың жоғары деңгейі және сауда саласында кей саудагерлердің қандай да болсын жолмен табысқа қол жеткізуге ұмтылысы. Одан жалпы ішкі өнімнің әркелкі таралуы. Құқықтық фактор, бұл жерде пісіп жетілмеген заңнама, мысалы көлеңкелі экономиканың алдын алу үшін жаңағы белгілі құқық қорғау органдарын және фискалдық органдарын қызметінің тиімсіздігі. Қорыта айтқанда, сауда осалдылығын зерттеу тұрғысынан алсақ, қазіргі таңда негізгі мәселелер мыналар: сыртқы экономикалық конъюнктураға тәуелді экономика, шетелдердің жеке және бірігіп Қазақстанға қатысты қолданған сыртқы экономикалық кемсітушілік шараларын атап өтуге болады. Одан кейін жеткіліксіз экспорттық және валюталық бақылау, одан кейін экономиканың қылмыстануы. Сондықтан енді осының барлығын айта келе, қорытындылай келе, сауда теориясы қарастырған кезде біз сауда осалдылығының пайда болу табиғатын анықтадық. Сауда осалдылығы дегеніміз сыртқы және ішкі нарықтарда тауарларды өндірумен, тұтынумен және бөлісумен айналысатын шаруашылық жүргізуші субъектілердің дұрыс емес әрекеттер салдары. Сондай ақ мемлекеттің сауда экономикалық саясатының нәтижесі. Үшінші ережеге тоқталсақ, бұл жерде біз елдің сауда саласына бағытталған және экономикалық қауіпсіздік көрсеткіштерін қамтитын сауда осалдығының индикаторлары мен олардың қауіпті деңгейлер жүйесі пысықталды. Бұл жерде біз бұл деректерді біз анықтамас бұрын ең бірінші көрсеткіш бойынша біз дүниежүзілік банктің ресми деректері бойынша анықтадық. Одан кейін Глазеттің көрсеткіштерін алдық. Одан кейін өзіміздің зерттеулеріміз назарға алынды. Және де елбасының жыл сайынғы жолдаулары, одан кейін мемлекеттік қолданыстағы бағдарламалық стратегиялар, салалық бағдарламалар, солар назарға алынды. Бірінші көрсеткіш бойынша қарасақ, бұл жерде жасыл түске бояғандығымыз бұл жоғары қорғалған деңгейде. Үш көрсеткішті бізде жоғары қорғалған. Енді Ресей Федерациясының ғылым Глазевтің көрсеткіштері бойынша анықтаған кезде қызыл түске боялғанда бұлар қауіпті деңгей, төмен қорғалған деген сөз. Өңдеу өнеркәсібінің өндірістегі үлесі, инвестиция көлемі, ғылыми зерттеулерге жұмсалатын шығындар. Ал орташа деңгейде ол көк түске боялғандар ең төменгі күнкөріс деңгейіндегі халық үлесі, халықтың өмір ұзақтығы, жұмыссыздық деңгейі, жасыл түспен боялғандар бұлар жоғары қорғалғандар көрсеткішіне жатады. Яғни бюджет тапшылығы. Келесі бізде автордың зерттеулері бойынша алынған мәліметтер, бұл жерде бөлшек сауда айналымы тағайындалған зейнетақы орташа қорғалған, бұл жерде көрсеткіштер бұған дәлел. Одан кейін жоғары қорғалған сыртқы сауда көлемі, қызыл түске боялған төлем балансын ағымдағы шот, бұл жерде қалыпты деңгейден асып тұр деген сөз. Енді біз Қазақстанның сауда осалдығының өзектілігін назарға ала отырып, маңызды индикаторлар бойынша эконометрикалық талдау жүргіздік. Талдау нәтижесінде біз
экономикалык өсүү менен инвестиция арасында талдоо жүргүздүк. Бул жерде корреляциялык коэффициент көрсөтүшү боюнча арасында байланыш жок экени аныкталды. Яны корреляциялык коэффициенти 0,115 тең болуп чыкты. Энди талдоо жүргүзгөндө биз экономикалык өсүү менен жан басына шаккандагы орташа номиналдык акчалай кырыс арасында байкалды. Корреляциялык коэффициенти бизде 0,182. Яғни экономикалық даму деңгейі мен сауда саласында бір сатушының сату көлемі арасында байланыс бар екені анықталды. Мысалы, мына слайдқа қарасаңыздар, зерттеген кезде Қазақстанның бір сатушыға тауар айналым көлемі 27 мың ақш доллары ғана, басқа елдермен салыстырған кезде. Бұл төмен деңгей. Енді сауданың қазіргі кезде ең алдымен желілік форматтардың дамығандығы отандық саудадағы еңбек өнімділігі көрсеткішінің өсуін тежейді. Осы мәселені ескере отырып, жаңағы біз эконометрикалық талдау жүргіздік. Талдау нәтижесінде, мысалы, біз жаңағы 27 мың ақш долларын екі есеге ұлғайтсақ, жалпы ішкі өнімнің көлемі 12-15 мың ақш долларды құрайды. Кестеде көрініп отырғандай, экономикалық өсу және сату көлемі. Яғни оптимистік сценарий бойынша біз 2025 жылға дейін, базалық сценарий бұл көрсеткіштерге 2030 жылға дейін. Енді Қазақстан үшін екі жылға айтсақ, ол енді едәуір көрсеткіш деп ойлаймын. Келесі слайдқа көшсек, біз үкіметтің сауда жөніндегі болжамдарын басшылыққа ала отырып, жаңағы регрессиялық талдау көрсеткіштерін басшылыққа ала отырып, жалпы ішкі өнім мен бөлшек сауда тауар айналымы арасында біз мынадай кесте құрастырдық. Енді бөлшек сауда тауар айналымының өсу қарқыны 5% құраса, жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны 3% құрайды. Жаңағы оптимистік сценарий бойынша 2-5%-ға дейін жоғарыласа, онда 3% құрайды. Базалық сценарий бойынша 2%-ға дейін бұл 1-2% аралығында өседі. Ал енді пессимистік сценарий өсу жоқ деген сөз. Келесі ақырғы 4-ші ереже жүргізілген талдау мен сауалнаманың негізінде сауда осалдығына жол беретін және 7 топқа жіктелген тәуекелдер мен қауіп-қатерлер факторларға талдау жүргізілді. Не, бұл жерде біз сауалнама жүргіздік. Сауалнаманы біз екі қалада жүргіздік, жаңа өз туған қалам Семей қала және Астана қаласынан осы сауалнаманы жүргіздік. Сауалнаманы жүргізу барысында инфрақұрылымның дамуының жеткіліксіз деңгейі бойынша респонденттердің 44% дауыс берген. Яғни ең жоғары тәуекел факторы, жағымсыз әсері. Одан кейін адам басына шаққандағы орташа есептелген табысын азаю факторына жоғары тәуекел ретінде респонденттердің 45% дауыс беріп отыр. Осындай үдеріс жаңағы тиімді логистикаға кедергі келтіретін көліктік шектеулер және интернетке қолдың төмен деңгейі жөнінде де байқалып отыр. Бұлар үкімет тарапынан дереу қабылдану керек шараларды көрсетіп отыр. Сонымен қатар кестеден байқалғанда ең төменгі тәуекел факторлар санатына ең алдымен заңнама енген. Бұл жерде респонденттер 39% жауап беріп отыр. Әсер ету дәрежесі төмен. Одан салық ауыртпалығының өсуі 48%. Одан кейін сауданың желілік түрлерінің дамуына, бәсекелестіктің өсуіне қойылатын әкімшілік шектеулер 42%. Бұл жерде бұл жағымсыз әсері төмен. Мен жоғарыда аталған Қазақстан аумағының кейбір өңірлерінде жүргізілген сауалнама нәтижелерін басшылыққа ала отырып, сауда саласының күшті және әлсіз жақтарын, сондай ақ мүмкіндіктер мен қатерлерін талдау, SWOT талдау негізінде болашақта сауда саласында қабылданған стратегияға аса қажетті компоненттер жасалды. SWOT талдау мына келесі слайдтардан көруге болады. Күшті жақтарын айтсақ, макроэкономикалық және саяси тұрақтылық, іскерлік ахуалдың жақсаруы, ішкі сауданы ынталандыруға арналған институттар жүйесінің бар болуы. Ал енді бұл ішкі сауда бойынша. Сыртқы сауда бойынша біз күшті жақтарын айтсақ, минералдық және көмірсутек ресурстардың үлкен қорлары, макроэкономикалық және саяси тұрақтылық, іскерлік ахуалдың жақсаруы, сыртқы сауданы ынталандыруға арналған институттар жүйесінің бар болуы. Келесі слайдтан көргендей, сыртқы сауда саласында қалыптасқан осалдықты одан әрі азайту үшін төмендегі әлсіз элементтер мен мәселелер шешу керек. Әлемдік мұхитқа тікелей шығу мүмкіндігінің болмауы, ресей мен
Ресей Федерациясы мен Батыс арасындағы рұқсаттардың болуы, Ресей Федерациясы мен Украина арасындағы текетірес, ұлттық экспорттық шикізатты мамандануы және экспорт құрылымындағы шикізаттық емес тауарлардың төмен деңгейі. Ішкі сауда саласында қалыптасқан осалдықты оқшаулау үшін келесі әлсіз элементтер мен мәселелерді шешу керек. Сауда секторындағы инвестициялық белсенділіктің төмен болуы, инфрақұрылым мен логистикадағы тар жерлердің болуы, квазимемлекеттік сектордың басымдығы және бұл бизнеске кері әсерін тигізеді. Сауда секторындағы бәсекелестіктің төмен деңгейі, сауда секторының инвестициялық тартымдылығының төмендеуі, инфрақұрылымның жеткіліксіз деңгейде дамуы, халықтың төлем қабілеттік бөлігінің төмен деңгейі, сауда секторындағы кадрлар тапшылығы және тағы да басқалар. Демек, SWOT талдау нәтижелері біз республика аумағында жүргізген сауалнамамен сәйкес келіп тұр. Енді бесінші ереже. Бұл жерде біз диссертациялық зерттеу барысында ішкі және сыртқы нарықты талдаған кезде біз мынандай ұсынымдарды зерттеп құрастырдық. Яғни сауда қызметіне қатысты мемлекеттік және заңнамалық реттеуді жетілдіру, сауда саласындағы инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруды жеделдету, оны қалаларда шағын және шалғайдағы елді мекендерде сауданы ынталандыру, бәсекелестікті дамыту үшін қолайлы жағдай қалыптастыру, сауда саласында кадр тапшылығын төмендету және олардың кәсіби даярлық деңгейін арттыру, электрондық және қашықтықтан жасалатын сауда коммерциясын дамыту, сауда саласындағы ақпараттық қамтамасыз ету жүйесін жаңғырту. Жалпылама айтқан кезде енді біз сауда осалдығын ең бірінші зерттеген кезде біз қауіпсіздік және орнықтылық ұғымымен байланысты қарастырдық. Сауда осалдылығы қауіпсіздіктің бір ажырамас органикалық элементі болып табылады. Неге десеңіздер, мысалы егер қауіпсіздік жоғары болса, сауда осалдылығы төмен болады. Егер қауіпсіздік, экономикалық мемлекеттік қауіпсіздік шаралары төмен болса, сауда осалдылығы сәйкесінше жоғары болады. Ал енді орнықтылық ұғымымен тығыздылығын анықтаған кезде бұл тұжырымдама 2007-2024 жылдардағы тұжырымдаманы назарға алдық. Бұл тұжырымдамада былай делінген, Қазақстан Республикасының тұрақты дамуы дегеніміз бұл қазіргі ұрпақтың және келер ұрпақтың қажеттіліктерін қанағаттандыру мүмкіндіктеріне қауіп төндірмейтін даму деп айтылған. Сондықтан біз бұны басшылыққа ала отырып, сауда осалдылығы бұл жерде орнықтылық ұғымымен тығыз байланысты және мінездемесі жағынан сандық және сапалық параметрлері. Назар салып тыңдағандарыңыз бар. Рахмет. Аяқталды. Сұрақтарыңызды ауызша және жазбаша түрде беруге болады. Сұрақтарыңыз бар ма? Қандай арқадай сұрақ? Сұрақтарыңыз қалқым азып пекалары дедім. Рахмет. Бірінші сұрақ. Сіз жаңа осалдық және қауіпсіздік туралы айтып шықтыңыз. Олардың айырмашылығы неде? Осы екі категория. Жазып алып сосын соңына айтыңыз. Сыртқы сауда саласында қауіпсіздік тұрғысынан қазіргі заманғы қатерлер түрлерін атап шығыңыз. Үшінші сұрақ. Сіз Шығыс Қазақстан облысы бойынша зерттеулердің нәтижесін көрсеттіңіз. Сонда оның басқа облыстарға қарағанда ерекшелігі неде? И және соңғы сұрақ. Сауалнама бойынша сіз сауалнама жүргіздіңіз. Сол кезде респонденттерді қай критерий бойынша сіз таңдадыңыз? Соны айтып шықсаңыз. Рухашан Язмын. Айсенгүл. Қазақ. Абдулмансурова. Жазаласты. Өзіңіздің теориялық негізге көп біраз тоқтадыңыз енді. Біраз бізге анықтама айттыңыз. Жақсы анықтамалар айттыңыз. Сонда өзіңіз аяғында өзіңіз авторлық анықтамаңыз айттыңыз. Авторлық анықтамаңыз, сосын басқа ғалымдардың анықтамасын келтірдіңіз, өзіңіз келтірдіңіз, бірақ та айырмашылығын көрсеткен жоқсыз. Сіздікі ерекшелігі қандай, өзінің бөлек өзінің үземін кісі болады ғой, өзімен өзі.
сосын екінші сұрақ. Реферанттың 60 бетін қараңызшы. 60 бетінде сіз зерттеулердің ғылыми жаңалығында екінші жаңалық бар ғой, сыртқы және ішкі сауда осалдылығы параметрларын анықтайтын индикаторлар жүйесі дайындалған деп. Соған көп тоқтадыңыз. Жасыл, қызыл, көк деп айттыңыз осы жерде әдемілеп. Иә. Сол индикаторларды сіз сол индикаторларды мына ресей былай анықтаған деп айттыңыз ғой, иә? Сосын мына жақта былай анықтаған деп, сосын өзім мынандай өзімнің сауалдамамын бе, өзімнің зерттеулердің негізінде деп айттыңыз, анықтамадыңыз деп. Анықтамаларды, сол индикаторларды таптыңыз дедім. Бірақ та традиционная методика. Қандай методика вы использовали? Традиционная. Важно, множество, всякое вот это вот. Вы недораскрыли методику. Әдістемесін. Иә. Сондай жүйе болған ба, болмаған ба бұрын? Сіздікі бірінші келді ма? Индикаторлар жүйесін. Иә, жүйесін. Кім біледі? Сосын әдістемесін айттыңыз, сол әдістемесін шала тоқтатыңыз. Бауыржан Тұрсынбекұлына сұрақ. Марфоны бір сұрақ қояды сізге. Біріншіден, қандай ерекшелік бар да сіздер осы стратегиямызда, сауда стратегиямызда, диссертацияңызда қойғансыз, қандай ерекшеліктер өзіңіз ойлаған шығарсыз, или анализ көрсеткен соны айтып берсеңіз. Сосын сізде 16-шы сурет бар. Неде? Жаңа слайдтарда көрсеттіңіз. 16-шы сурет бар. Сонда мен түсінгенім, Франция ең көп сауда жүргізеді. Бір адам бар. Да. Неге Қазақстан ең төмен орында бірінші жер? И қалай сіз ойлайсыз оны көтеру керек, не істеу керек, қандай индикаторлар қосу керек, қандай ерекшелік, қандай жағдай жасау керек, сол орган көтеру үшін. Рахмет. Естідіңіз ба сұрақты? Иә. Жаңа қоңыраумен қатар деп қалды да жөнді. Естілген шығар, естіді ма? Иә, естіді. Үш кісіден, үш кеңес мүшелерінен сұрақтар келіп түсті. Сол сұрақтарды оқу үшін сөз Сәуле Мейірбековна берем. Кешенін қабылдау нені көздейді? Сауда саласындағы тәуекелдер мен қатерлер негізінде шаралардың кешенін қабылдау нені көздейді? Екінші сұрақ. Нені көздейді? Екінші сұрақ. Сіз ашық және жабық осалдылыққа анықтама бердіңіз. Қазақстанға қай анықтама жақын дейді? Ашық және жабық осалдылыққа анықтама бердіңіз, Қазақстанға қай анықтама жақын? Көрдіңіз ба? Так. Қасенов Еркен Мұратбекович бірінші сұрағы. Қазақстанның импортында және экспортында қай мемлекеттердің үлестері жоғары? Және қай себеппен?
Қазақстанның импортында және экспортында қай мемлекеттердің үлесі жоғары және қайсы елден? Екінші сұрақ, сауда осалдығына байланысты факторлардың ішінде кадрлардың жетіспеушілігі және олардың біліктілігінің төмен болуы деген фактор бар. Сауда осалдығына байланысты факторлардың ішінде кадрлардың жетіспеушілігі және олардың біліктілігінің төмен болуы факторы бар. Осы проблемаға тоқтап кетіңіз және оны қалай шешуге болады? Осы проблемаға тоқтаңыз және оны қалай шешуге болады? Енді мынадай менде сұрақ бар. Бірінші сұрақ. Сауда осалдығының индикаторларын әзірледі деп жазылған ғой, ана ережелер берілген жерде жазылған солай. Осы сауда осалдығының индикаторларын әзірлеу үшін сіз өзіңіз қандай көрсеткіштер қолдандыңыз? Сосын екінші сұрақ. Дүниежүзілік сауда ұйымы бойынша әркімде қазір әртүрлі пікір бар ғой. Біреулері оны алатын пайдамыз көп дейді, екінші біреулері одан бізге келетін зиян көп дейді, тағы сол бойынша әртүрлі пікір қалыптасқан. Сондықтан мен сіздің пікіріңізді білгім келеді. Дүниежүзілік сауда ұйымының сауда саласына әсері қандай? Сосын біреуі не анықтауды қажет етеді ма? Мен өзім үшін түсінгім келіп тұр. Уточнить, былайша айтқан кезде. Мына автор рефератының 14-ші бетінде сауда мағымдылығына әсер ететін деструктивті факторлар деп келіп келдіңіз. Бар ма автор реферат қолыңызда? 14-ші бетті ашыңызшы. Иә, деструктивті факторлар ойында. Міне соның ішінде мына тәуекел аймағы дегенге түсініктеме бергенсіз, қатер дегенге түсініктеме бергенсіз, енді соның ішінде мына қауіп ашыңыз. Қазір түсінбей қаласыз ғой. Соны маған түсіндіріп беріңізші. Мен қазақша аудармасы кішкене келіңкіремейтін сияқты, сосын мен өзім анықтау үшін айтып сұрақ қойып жатқаным ғой. Қауіп дегенді былай деп жазыпсыз: шығын келтіруге тырысу деп. Түсіндіңіз ба? Айтасыз сосын. Жазып алыңыз. Нешінші беті дедіңіз? Қауіп. Иә. Қауіп шығын келтіруге тырысу депсіз. Это стремление не деген сөз әлде? Издержки келтіру стремление деген сияқты ғой. Осы бойынша, сосын мына жерде қараңыз. Дегенмен біздің тұжырым бойынша жоғары деңгейде қорғалған индикаторлық алмалар жатады. Жалпы ішкі өнім көрсеткіштері жаңа айтылып келеді. Инфляция деңгейі деп жазыпсыз, солай ма? Иә. Сонда бұл орысшасында әлгі высокая степень защищенности ма? Қайсы, қызыл түстісі ма? Жоғары деңгейде қорғалған. Иә, жоғары қорғалған деңгейде. Иә, инфляция деңгейі дейді. Сонда ол жоғары қорғалған деңгейге жатады ма? Сенімдісіз ба? Вот соны ақтарғым келіп тұр. Сосын мына жерде бөлгенсіз әрқайсысы. Басқалар келіңкірейтін сияқты. Мына жерде кішкене. Сол осы сұрақтар. Тағы бар ма? Сұрақтар кімде бар тағы сұрақ? Так, кеңес мүшелерінде сұрақ жоқ. Енді сөзді бізден үшке береміз. Осы сұрақтарға жауаптарыңыз дайын болса, қазір айта беруіңізге болады, немесе уақыт беруіңізге болады шамалы. Уақыт қажет пе? Жоқ. Уақыт қажет болса, кішкене уақыт береміз. Азатбек толқын, сіздің сұрағыңызға тоқталсақ, және сіз айттыңыз орнықтылық, қауіпсіздік, сауда осалдылығымен байланысы. Біз ең біріншіден сауда осалдылығы өзектілігі артып отырғанына қарамастан, басқа авторлар бұған назар аудармаған, бұл зерттелмеген сала. Біз бұл сауда осалдығын бірінші рет зерттеп отырмыз. Сондықтан жалпы тоқталып кеткен нақты анықтама жоқ, бірақ біз оны анықтау үшін сауда осалдығының жаңағы қауіпсіздік және орнықтылық ұғымдарымен арасындағы байланысты қарастырдық. Олар бір-бірімен енді тығыз байланысты, ажырамас элементі. Жаңағы айтып өткендей, егер қауіпсіздік төмен болса, сауда осалдығы да жоғары болады. Яғни экономикалық қауіпсіздік шаралары
төмен деңгейде атқарылады деген сөз. Жеткіліксіз деңгейде емес. Біз жаңағы жасап отырған ұсыныстарымызда соған дәлел, яғни қолданыстағы экономикалық стратегияға ұсыныс ретінде біздің қарастырған шараларымызды енгізу. Жалпы өзі 1998 жылы экономикалық қауіпсіздік туралы заңда былай делінген ғой. Экономикалық қауіпсіздік дегеніміз елдің тұрақтылығына, тәуелсіздігіне нұқсан келтіретін, қатер төндіретін шаралар және, яғни ішкі және сыртқы сауда осалдығына. Және бұл жерде заңнаманың тиімді деңгейде қалыптаспауы, яғни көлеңкелі экономиканың үлесін азайту мақсатында және құқық қорғау органдарының тиімсіздігі, фискалдық саясатының тиімсіздігі, нашар жетілгендігі. Ал енді сондай қауіпсіздік бұл сауда осалдығын сандық және сапалық мінездемесі. Жаңағы бұл индикаторлар бұған дәлел. Ал орнықтылық ұғымына назар аударсақ, бұл жерде біз сауда осалдығы орнықтылық ұғымы мен қауіпсіздік ұғымы сияқты тоже тығыз байланысты. Өйткені жаңағы біздің елбасымыз айтып өтті ғой, біздің ең басты мақсатымыз тұрақты даму, яғни экономиканы әр тараптандыру, шикізаттық емес секторды дамыту. Сондықтан тұрақты Қазақстан үшін тұрақты дамуға ол ең маңызды бір көрсеткіш деп ойлаймын. Сондықтан егер тұрақтылық сақталмаса, бұл жерде қарастырып отырған мәселелер сыртқы саудасында, ішкі саудасында жаңағы біз мысалы шетелде компаниялар бізге, біздің нарығымызға қолданған қасақана жасалған шаралар, заңсыз субсидиялар, бұлар барлығы тұрақтылықтың төмендеуіне әкеп соғады. Бұл жерде сауда өзектілігі дата түседі. Ал егер жаңағы бұларға қарсы төтеп бере алатын мемлекет тарапынан шаралар қолданылса, осындай заңсыз әрекеттерге, онда сауда осалдың өзектілігі төмендей түседі, тұрақтылығымыз жоғарылай түседі. Байланысы осы арада деп айтуға болады. Келесі сұрағыңызға көшсем. Райсалин, бір ұсыныс болады ма? Әсемгүл, сіз ана жауаптарыңызды бар ғой, нақты қысқаша лекция қылмаңызшы, біз маңызымызды ұмытып қалдым сұрақ дейсің. Кешіріңіздер. Болмайды олай. Сосын кімнің сұрағына жауап беру отырсыз соны? Айтып тұрмын. Бірінен бірі шығатын сұрақтар бар. Сыртқы сауда қатер түрлері, бұл жерде дүниежүзілік дағдарыс, одан кейін жаңағы шикізат тауарларына бағаның төмендеуі сыртқы экономикалық факторлардың жағымсыз әсерін әкеп соқтырады. Одан кейін біздің Шығыс Қазақстан облысы бойынша зерттеулерде бұның айырмашылығы біздің өңіріміз жалпы өндірістік өңір болып табылады және туризм саласы да дамыған, агроөнеркәсіп саласы да дамыған, мысалы машина жасау зауыты бар, Өскеменде титан магний комбинаты бар, одан кейін агроөнеркәсібі ұржар, мақаншақта жақсы дамыған, тамақ өңдеу өнеркәсібі де жақсы дамыған, жаңағы брендтер Емейл, Восток брендтерін айтуға болады. Келесі, сауалнама қай критерий бойынша жүргізілді? Сауалнама бізде 7 санатқа бөлініп, жаңағы эксперттермен қарапайым сауда саласында жұмыс қызмет атқаратын саудагерлер арасында жүргізілді. Жалпы барғанда біз жаңағы сатып алушылар арасында да мен жүргізбекші болдым, бірақ көбі жауап бергісі келмеді, уақыт жоқтығына айтып. Енді келесі сұрақ Құрпаш Жаниязовнан сұрағы. Басқа авторлардың ерекшелігі, сауда осалдығы ұғымының басқа авторлардан ерекшелігі, яғни менің зерттеген тақырыбымның басқа авторлардан ерекшелігі. Бұл жерде жаңағы айтып өткендей, сауда осалдығын осы күнге дейін бірде бір автор зерттемеген. Бұл біздің ең бірінші біз зерттеп отырмыз бұл тақырыпты. Индикаторларды қайдан алдыңыз? Экономикалық талдау әдістемесі. Индикаторларды біз жаңағы емірші елбасы жолдауын назарға алдық, одан кейін әртүрлі мемлекеттік салалы бағдарламаларды, үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасын алдық, одан кейін дүниежүзілік банктің ресми деректерін, ұлттық банктің ресми деректерін алдық, одан кейін жаңағы ресми көрсеткіштерін болмағандығынан статистикада ішкі сауда бойынша, бөлшек сауда бойынша біз өзіміз зерттеу жүргіздік жаңағы сауалнама. Ерке Мұратбекович, сіздің сұрағына жауап берсем,
Қазақстан импорттық және экспорттық үлесінде қай мемлекеттердің үлесі жоғары? Какую методику именно тесноту связи? Там различные виды корреляции бывают. Сон стал. Волошки. Он еще не раскосит тесноту. Ай, ты наша. Экспорт бойынша негізгі серіктестіктерін алсақ, бірінші орында бұл Италия, одан кейін Қытай, Нидерланды, Ресей, Франция. Бұл жерде, ал импорт саласын алсақ, көш бастап тұрған бұл жерде Ресей. Бұл 34,4% құрайды, одан кейін Италия. Германия, одан кейін жаңағы оңтүстік Корея мен Жапония, бұл ақыр 10 жылда біздің импорттық салада жаңа ойыншыларымыз деп айтуға болады. Бұл жаңағы мемлекеттің көп полярлы саясатының нақты нәтижесі деп көруге болады. Сауда осалдығындағы кадр жетіспеушілігінің факторы кадр жетіспеушілігін, кадр жетіспеушілігі бойынша мәселелерді қалай шешуге болады. Бұл жерде біріншіден жаңағы білім беру саласында өзгерістер енгізу қажет. Жаңағы сауда саласында қызмет ететін білікті мамандарды даярлау. Одан кейін кәсіпорындар мен білім беру саласының арасында жаңағы келісімшарттың болуы керек. Мысалы ретінде айтсақ, жаңағы теория мен практиканы, тәжірибені жүзеге алмастыру үшін осындай келісімшарттар болуы керек. Одан кейін мемлекет тарапынан жаңағы осындай білім беру мекемелеріне көңіл көбірек бөлінсе. Келесі сұрақ Оксана Жакиджанова сұрағына тоқталсақ. Сауда саласына тәуекел қатерлер негізінде шаралар кешенін қабылдау нені көздейді? Жалпы Қазақстан бұл шаралар Қазақстан Республикасындағы сауда осалдылығының алдын алу және оны оқшаулау құралдары мен тетіктері болып саналады. Ашық және жабық осалдығы анықтамасының Қазақстанға қайсысы жақын? Жалпы екі анықтамада біздің Қазақстанға жақын. Неге десеңіз, мысалы, ашық сауда осалдығы дегеніміз сыртқы нарықтағы тауарлардың бағаларын төмендеп кетуі, батыс пен ресей арасындағы санкциялар, олар біздің Қазақстанға жанама түрде әсер етуде. Ал жабық сауда осалдығы дегеніміз жаңағы мемлекеттің жаңағы антидемпинг шараларын қабылдау және басқа да шаралар қабылдауы дәлел болып отыр. Бауыржан Тұрсынбекович, сіздің сұрағыңызға тоқталсам, сауда саласындағы стратегияның ерекшелігі. Енді осы уақытқа дейін жаңа 2010-2014 жылы сауда саласын дамыту бойынша стратегиясы қабылданған. Бірақ ол стратегия 2014 жылы өз күшін жойды, жеткілікті деңгейде атқарылмады. Сондықтан сауда саласы тиісті деңгейде дамымай келеді. Бұл бір кезде біздің жаңағы жұмысымыздың мақсаты стратегия емес, жаңағы сауда саласын дамыту бойынша ұсыныстар енгізу. Жаңағы айтып өткенде экономикалық деңгей мен бір сатушының сату көлемі арасындағы байланыс жоғары. Яғни бұл бірде бір дәлел Қазақстанда бөлшек сауда нарығын үлесін жоғарылату, дамыту. Енді жаңағы кесте тоқтасақ,
Соны сұрап отырмын. Ерекшелігі, стратегия ерекшелігі? Қандай? Бірі екі. Не, сауда осалдың мысалы. Айтуым керек. Жаңағы мен осы алдыңғы слайдта атап өткен ерекшелігін зерттедім. Осалдықтың басты ерекшеліктері. Сауда осалдығы сауда саласында қалыптасқан жағдай, жай күй, ахуал болуы ықтимал дедім. Жаңағы бұл жерде батыстың санкциялары, заңсыз субсидияларды атап өтуге болады. Бұл белгілі бір процестер. Одан кейін белгілі бір үрдістер мен процестердің болуы. Ерекшелік осында ғой. Ол қандай жағдай ғой? Сен өзің қандай? Яғни жаңағы осы осалдықтың басты ерекшеліктері қандай да бір сауда немесе сыртқы экономикалық саясатының нәтижесі. Жүргізіліп отырған экономикалық саясаттың тиімсіздігі. Яғни қабылданып отырған стратегиялар, елбасымыздың ең басты қойған алған мақсаты экономиканың шикізаттық емес сектордың экспортының үлесін дамыту. Жаңағы экономиканы әртараптандыру, жаңа технологияны дамыту, яғни өндіріс орындарын автоматизациялау. Қазір Қазақстанда өзің айттың ғой, қазір Қазақстанда сауда әлі төмендеді, стратегиялар. Сонда бір ерекшелік сезінесің, оны қалай дамытуға болады. Жаңағы демек индустриялық инновациялық даму бағдарламасы қабылдаған кезде бұл жерде сауда осалдылығына байланысты шаралар толық деңгейде қабылданбаған. Сондықтан осы демек индустриялық инновациялық даму бағдарламасын қайта қарастырса, соған сауда саласына байланысты дамыту шараларын енгізсе деген ойдамыз. Біздің стратегиямыздың ерекшелігі сонда. Жаңағы енді сіз сұрадыңыз, иә, неге төмен? Төмен десеңіз, жаңағы біздің ұлттық экономикамыз әлемдік нарыққа ашылғаннан кейін сауда осалдылығын өзектілігі арта түсті. Неге? Өйткені бұл жерде біздің мемлекетіміз сыртқы сауда нарығына толық көлемде дайын болмай келді. Неге десеңіз, өйткені жаңағы заң шаралары толық көлемде қарастырылмады, сауда саласына байланысты заңдар қарастырылмады. Сондықтан біз көптеген жаңағы шетелдік компаниялар тарапынан кемсітушілік шараларды көрдік. Мысалы үлкен-үлкен сауда компаниялары біздің Қазақстанға келіп отандық өндірушілерді нарықтан ығыстыра бастады, бәсекелестігін төмендетті. Одан кейін қасақана жасаған, мысалы бағаны төмендету, қасақана төмендету. Одан кейін жаңағы заңсыз субсидияландыру, яғни бәсекелестікті төмендету шаралары. Сондықтан біздің Қазақстанымыз әзірше төмен деңгейде болып отыр. Но болашақ деңгейде, егер осы заңдар қайтадан қарастырылып, елбасы жолдауын айтқан мәселелер толық деңгейде көтеріліп қарастырылса, біз енді осы мемлекеттердің қатарына шығамыз деген ойдамыз. Сосын, әсемге, да. Мен қарым, Франция алдама, США бар, төмен деп қалды. Франция 427 нақты доллар көрсетіп отыр. Екі есе үлкен болды саудасы. Енді бұлар бәсекелестік жағынан дамыған мемлекеттер. Одного жителя, да? Не абсолютно. Не абсолютно. Я знаю, что торговый баланс у США намного высокий. Голландия. У Швейцарии вообще торговый баланс не должен быть высокий. Осы таблицаны абзац қылып қарайық. И қарашы, қазір Қазақстан Всемирная торговая организация. Бір сен өзінің жұмысында соны қарайды ба? Бізге бір жақсылық әкеліп атына, сауда жаққа көтеріп атына, соны қарастырдым. Мысалы, дүниежүзілік сауда ұйымының бізге жаңағы кері әсері де бар, жағымды әсері де бар. Яғни әлемдік нарыққа шығуымыз, яғни біздің экспорттық құрылымымыздың жоғары болады, импорттық құрылымымыз жоғарылайды. Ал енді
жанагы кери асерин айтсак, бул жерде мисалы бурун мун алдында жанагы башка да салаларга субсидиялар бөлүндү. Ал азыр дүйнөлүк соода уюмуна киргенден кийин субсидиялар кыскартылды. Тек гана агроөнөркөсүп саласына гана субсидиялар бөлүнөтүн болду. Энди бир кери асер осу деп ойлоймун. Жакшы көрүнүп атпайбы? Бирден осу жакшы сөздөр, индикаторлор өсүп атып, сауда өсүп аткан соода деген бар ма? Биздин бар асер неге өткөнү? Элек ондай жок асер Российский Союздан көрүлөт. Саудадан сұраттым. Әсер бар, неге десеңіз, біздің жаңағы инфрақұрылымдық саласы жақсы дамып жатыр. Жаңағы бәсекелестікті нығайту мақсатында инфрақұрылымдық салалардың жағдайын жақсартып жатыр. Жаңағы жол мәселесі шешіліп жатыр. Рахмет. Сұрағына тоқталсақ, сауда осалдығын қамтамасыз етуге қойылатын талаптар. Бұл жерде сауда осалдығын қамтамасыз етуге бірнеше факторлар әсер етеді, әсіресе дистриктивті факторлар. Ең бірінші бұл бірінші фактор тәуекел аймағы, екінші фактор қатер, үшінші фактор қауіп. Тәуекел аймағы және бұл нұқсан келтіретін жағдайдың болу ықтималдығы. Ал қатер дегеніміз нақты нұқсан келтіру жағдайын болғаны уже, нақты нұқсан келтіргені. Ал қауіп дегеніміз жаңағы мысалы сауда нарығындағы валютаның құбылмалылығын айтуға болады. Біз енді валюта көтерілсе, біз қандай да бір шаралар қолданамыз мемлекет тарапынан. Теңгенің құнсыздануын алдын алу. Мұны қалаларда және шалғай орындарда орналасқан бизнесті дамыту үшін қандай шаралар жасалу керек? Бұл жерде жаңа шалғай және моноқалаларда сауданы дамыту үшін, бизнесті дамыту үшін қаржыны көп қажет етеді. Бірақ қазіргі кезде мемлекет тарапынан қаржы жағы қысқартып жатқан жағдайда тікелей емес, жарнама түрде әсер ету керек, жарнама түрде дамыту керек. Мысалы жаңа бөлшек сауда саласында тендерге қатысқан кезде кәсіпорындар олардың бір шарты міндеті ретінде сол алыс шалғайда орналасқан моноқалаларда дүкендерді салу. Бірақ олардың талап емес, неге десеңіз, бұл жерде сұраныс көтермейді деді. Жол мәселесі, одан кейін жаңағы яғни инфрақұрылымның дамымағандығы. Сондықтан көбі ондай жерлерге инвестиция салудан қашады, өйткені қайтарымы аз және көп уақыт алады деген мәселемен. Одан кейін мысалы жаңағы жер телімдерін берген кезде құжат рәсімдерін азайтса, жеңілдік берсе, немесе жерді телімдерсе, одан кейін салықтардан босатылса, сатудан түсім салынған салықтардан босатылса деп ойлаймыз. Раиса Алиевна, сіздің сұрағыңызға жауап берсек, сауда осалдығының индикаторларын әзірлегенде қандай көрсеткіштерді қолдандыңыз? Мен жаңағы докладымда, баяндамамда айтып өткендей, елбасының жолдауларын назарға алдық. Жаңағы біздің елбасымыз 2050 стратегиясын қабылдаған кезде 50 елдің қатарына, бәсекелестігі жоғары 50 елдің қатарына қою мақсатын алға қойды. Бұл жерде шикізаттық емес сектор саласында жаңағы экспорт үлесін ұлғайту. Одан кейін біз салалық бағдарламаларды және президент жарлығымен бекітілген, үкіметтің қаулысымен бекітілген мемлекеттік салалық бағдарламаларды қарастырып, жаңағы үдемелі индустриялық инновациялық бағдарламасын. Одан кейін біз жаңағы дүниежүзілік банктің ресми деректерін, ұлттық банктің ресми деректерін қарастырдық. Одан кейін жаңағы талдауларымыздың нәтижелері басшылыққа алынды. Ол құжаттар ғой. Ал сұрақта көрсеткіштер деп тұр ғой. Қандай көрсеткіштер? Қандай ең көрсеткіштер дейміз? Көрсеткіштер, қандай көрсеткіштер қолдандыңыз? Жаңағы ресми деректер көрсеткіштерін қолдандық, дүниежүзілік банктің ресми деректерін қолдандық. Одан кейін ұлттық банктің ресми көрсеткіштерін қолдандық. Енді дүниежүзілік сауда ұйымының сауда саласының әсері және ең жағымды әсері әлемдік аренаға шығуымыз, әлемдік нарықта өзімізді Қазақстан ретінде көрсетуіміз,
жоғары дамыған мемлекет ретінде. Енді кері әсер жаңағы айтып өткендей, субсидиялардың қысқаруы, одан сырттан келетін жағымсыз факторлар, заңсыз субсидиялар, демпинг шаралары, бәсекелестікті төмендету шараларын айтып өтуге болады. Басқа мемлекеттердің біз мемлекетімізге қасақана қолданған шаралары. Енді деструктивті факторды және қауіп дегенді, қауіп деңгейін айтып өтсеңіз дедіңіз. Қауіп деңгейі жаңағы шығын келтіруге тырысуын алдын алу, жаңағы бағаның құбылмалығы, валютаның құбылмалығын алдын алу. Олма, сұрақтар бар ма, тағы жауап беруіңе болған? Бар, бар, бар. Ақсана Жакиджановна, сіздің сұрақтарыңызға тоқталсақ. Екінші сұрақ, ашық және жабық сауда осалдығын қорғауға қандай ашық және жабық осалдығы сіздің Қазақстанымызға қайсы жақын? Жалпы екі анықтамада біздің сауда осалдығымызға жақын. Неге десеңіз, бірінші мысалы ашық сауда осалдығы дегеніміз, бұл Батыс пен Ресей арасындағы текетірес, қолданған санкциялар, одан кейін геосаяси, геоэкономикалық саяси текетірестер. Ал жабық осалдығын алсақ, бұл жерде біздің мемлекетіміз енді мынандай заңсыз әрекеттерге қарсы қолданған шаралар жүйесі және антидемпингтік шаралар жүйесі. Сұрақтарға жауап берді. Жауапқа қанаттандыңыздар ма? Басқа сұрақ жоқ қой ешқандай, ә? Енді сұрақтарыңыз болмаса, сөзді ізденушінің ғылыми жетекшісі Мадияра Диана Макаевнаға берейік. Экономика кафедрасының профессоры, экономика ғылымдарының докторы. Құрметті кеңесшілерге, мүшелеріне келесі сөздерді айтқым келеді. Микрофонға қарай. Жалпы экономика қауіпсіздік Қазақстанда зерттеушілермен бір 50-60 адамдай атақ кетуге болады. Бірақ осы мәселен пайда болғаны, сол жалпы қауіпсіздік элементтері терең зерттелмеген, сапалы сандық элементтері көрсетілмеген әлі. Әйтпесе бұл мәселе тумас еді ешқашан. Неге десеңіздер, бағана іздеуші айтып кетті, ішінде мысалы бір 4-5 ертепшіктерді қарасақ та болады. Ол сапалы, сандық, бір-біріне байланысты, кейбір жағдайларда немесе төмендеп кететін, немесе биіктеп кететін элементтер. Соның ішінде сауда осалдығы ол ешқашан ішіне қарастырылмаған. Ал жалпы осы зерттеу барысында ізденуші бірнеше нәтижелерге ие болып отыр. Соның ішінде жалпы сауда осалдығының табиғаты көрсетіліп жатыр, оған әсер ететін факторлары, оған қалай зерттеуді жүргіздіре тұрған негізгі әдістемелері көрсетілген. Енді жаңалықтардың ішінде ол сандық және сапалық бағалу беру негізгі көрсеткіштеріне индикаторларын деп жатырмыз. Соның арқасында SWOT анализ жасап, и содан соң автор ұсынымдықтарды дайындайды. Жалпы оның енді сапалық жағынан қарасақ осы негізгі нәтижелеріне, ол жалпы шынымен айтуға болады, что автордың жалпы экономика қауіпсіздік мәселесіне салған үлесі мол. Неге десеңіздер, қанша программа бағдарлама өтіп жатыр, мысалы Ресейде институционалдық реформаның ішінде
негізгі барлық мемлекеттерде де бар, Францияны, Австралия, Американы, сыртқы сауда министрлігі бар. Қазақстанда ол жоқ. Ол енді президент айтқандай, кейбір бір ұсынындасында бітіп айтқан, ол жалпы МИТтің қарасында болсын. Бірақ МИТ оған ешқашан ешқандай жауап бермейді, қазіргі жаңадан қарастырып жатыр барлығы. Министерство экономики бюджет работы, не из города, тот же сайт, мониторинг же сайт, Министерство экономики. Сондықтан шынымен біздің сауда, ішкі сауда, сыртқы сауда, әр министерствоның анау бүгін қызы сияқты болып жүр. Ішкі маған көңілді бөлмейді, ең жақсы көлік сатып беріп, сатып алып бермейді. Сондықтан ол әрине менің ойымша ол дұрыс емес жалпы. Сондықтан Әсеннің көтергенің мәселелері өте маңызды. Қазіргі кезде жалпы ұлттық экономика, әлемдік экономика дағдарысқа келген кезде, турбулент режиміне кірген кезде, санкция пайда болған кезде ешқандай бізде құралдар жоқ. Кеше мен министерствода бір 3-4 сағат болдым. Соның ішінде барлығы жүгіріп жүргені Қырғызстан-Қазақстан арасында қандай жағдай болды деп, барлығы маған түнімен звондап шықты. Сонда сізде зерттелген элементтер бар ма, бізге срочно сонда сізге задание беріп еді. Ол мысалы бұл бір мониторинг емес, бірақ өте қауіпті елге, ешқашан ол туралы мүмкін даже университеттерде, біз сабақтарда да бермейміз оны. Ол тем министр торговля деген басқа елдерде министр торговля де жоқ, сонда қашан біз дамымыз, ешқашан дамымыз, осында осындай мәселелерді шешпесек. Сондықтан менің ойымша, әрине жасап жатқан жұмысы Рахимбаеваның, ол бірінші рет жасалып жатқан пионерная работа десек болады. Екіншіден шынымен барлық енді көрсеткіштерді енді екі жақты қарастыруға да болады. Бірақ көпшілігінде дұрыс қойылған мәселе, дұрыс қойылған. Кейбіреулері шынымен нақтылы шешілген, анықталған элементтер. Ал енді жалғыз адам бұл өзі де кішкентай. Дәу бір қыз болса бір жөн ұрып алуға да болар еді. Мынандай үйілмеген біреу, бірақ сонда да сондай күрделі мәселелерді көтерген ұшынмен батырлық. Сондықтан мен сіздерді айтатымды жалпы шынымен ешқашан ашылмаған целинар етіп целинар. Соның бір кішкентай шеше аласын әсем кішкентай болса да көтеріп елге осыны сонып жатыр. Рахмет, Яна Матаевна. Келесі сөзі екінші ғылыми кеңесінің пікірі келді, сол пікірін оқу үшін ғылыми хатшы Елгердеева Сәуле Мейірбековнаға береміз. Яғни қазақ тілінде жасалған атап айту керек, сондықтан диссертант бізге диссертацияның орыс тіліндегі нұсқасын ұсынды. Бұл диссертанттың осындай жұмысты аудару бойынша еңбекті көп қажет ететін жұмысты жүргізгендігін көрсетіп отыр. Рахимбаева Әсемгүл Абдулмансұровнаның диссертациясы Қазақстанның сауда осалдылығын еңсеру саласындағы жаңа нақты шешімдерді ұсынатын аяқталған дербес ғылыми зерттеу жұмысы болып табылады. Сонымен қатар жекелеген ескертпелер де бар дейді. Жұмыста халықаралық сауда шеңберінде сауда осалдылығының мәселелері жеткілікті түрде көрсетілмеген. Осындай тараудың болуы Қазақстан Республикасындағы сауданың дамуының зерттеудің одан кешенді тәсілдемесінен қамтамасыз етер еді. Дегенмен бұл ескертпелер жұмыстың жалпы жоғары бағасын кемітіп отырған жоқ. Жалпы алғанда Рахимбаеваның диссертациялық зерттеуі Қазақстанның сауда осалдылығын Бенсеру саласындағы жаңа нақты шешімдерді ұсынатын аяқталған ғылыми дербес зерттеу жұмыс болып табылады. Диссертациялық жұмыс қорғауға ұсынылады. Рахимбаева экономика мамандығы бойынша PhD докторы ғылыми дәрежесін алуға лайық деп санауға болады дейді. Ресей халықтар достығы университеті қаржы және несие кафедрасының профессоры, экономика ғылымдарының докторы
профессор Лакина, 15-ші ақпан, 2017-ші жыл. Рахмет, сөйлемеңізге рахмет. Енді сөзді сынып пікір берушілерге берейік. Сөз бірінші сынып пікір беруші экономика ғылымдарының доктор профессор Тілеугерденова Айжан Тоқтарованаға беріледі. Рахмет. Құрметті төрайым және кеңес мүшелері, мынау диссертациялық жұмысқа пікір егжей-тегжейлі барлық талаптарға сай жазылған. Уақытты үнемдеу мақсатында оның негізгі тұстарын алған оқуға рұқсат сұраймын. Біріншіден, мынау зерттеу тақырыбының өзектілігі және оның жалпы ғылыми және мемлекеттік бағдарламалармен байланысы. Менің ойымша, мынау диссертацияның зерттеу тақырыбы өте жаңа және өзекті. Жаңағы сауда осалдығы оның өзі өте сондай жаңа біздің Қазақстанға. Саудалық осалдық туралы айтқанда бірінші кезекте отандық кәсіпорындардың мүдделерін өз нарығында қорғау. Бұл экономикалық қауіпсіздіктің міндеті болғандықтан оны елдің стратегиялық міндеттері экономикалық қауіпсіздігі шеңберінде қарастыру керек деп ойлаймын. Ізденушінің диссертациясы экономиканың көрсетілген секторында кеңінен тараған және өте жіті зерттеуді қажет ететін аталмыш жағымсыз құбылыстармен, сонымен қатар барабар шаралар кешенін әзірлеу қажеттілігінен негізделген. Екіншіден, диссертацияларға қойылатын талаптар шеңберіндегі ғылыми нәтижелері. Диссертациялық жұмыстың авторы бірқатар ғылыми нәтижелерге қол жеткізген. Менің пікірім бойынша олардың ішіндегі ең маңыздылары мыналар. Біріншіден, сауда осалдығының мәні мен табиғатын зерттеп, сауда осалдығын зерттеудің әдістемесі айқындалды. Сауда осалдығы ұғымы қауіпсіздік, орнықтылық ұғымдарымен байланысты екендігі анықталды. Екіншіден, елдің сыртқы және ішкі саудасының дамуын және оның мығымдылық деңгейінің қалыптасу ерекшеліктерін зерттелуі. Сауда осалдығын анықтайтын индикаторлар дайындалып, қауіпті деңгейлері көрсетілді. Үшіншіден, алынған деректерді әзірлеген индикаторлар шәкілінен салыстыру, соның негізінде республикадағы сауда мығымдылығын анықтау және солардың негізінде республикада жүргізілетін сауда және сыртқы сауда саясатына бағалау, сауда саясатының стратегияларын жетілдіру бойынша ұсыныстар. Төртіншіден, автор жүргізген әлеуметтік сауалнама негізінде ішкі сауда осалдығына жол беретін тәуекелдер мен қауіп-қатерлер факторлары анықталды. Бесіншіден, ұлттық қауіпсіздік стратегиясына экономикалық қауіпсіздік тарауына және экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету тұжырымдамасына сауда бағыты бойынша өзгерістермен толықтырулар енгізуді көздеу. Ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің негізделу және шынарлық дәрежесі. Автордың диссертациялық жұмыста жасаған тұжырымдары мен нәтижелері қазіргі заманғы зерттеу әдістерінің кешенін қолдану негізінде жеткілікті деңгейде негізделуімен көзге түседі және шынайылығымен расталады. Зерттеу жұмысының теориялық әдіснамалық негізі ретінде шетелдік және отандық ғалымдардың ғылыми еңбектері қолданылған. Ақпараттық база ретінде Қазақстан Республикасының заңдылық нормативтік құқықтық актілері, Қазақстан Республикасы статистика комитетінің мәліметтері негізге алынған. Диссертация тұжырымдалған әрбір нәтижесінің жаңалық дәрежесі. Рахимбаева Асемгүл Абулмансурованың диссертациялық жұмысы өз бетінше жазылған, аяқталған зерттеу болып табылады. Автордың қол жеткізген нәтижелері келесідей жаңалықтармен негізделеді. Бірінші нәтиже жаңа, себебі бұған дейінгі зерттеулерді
зерттеулерде елдің сауда осалдығы проблемалары экономикалық әдебиетте мүлдем түсіндірілмей қалып отыр деуге болады. Осыған байланысты әрбір мемлекет үшін әлемдік экономикадағы жағдайдың тұрақсыздығы жағдайларында бұл мәселеге жүгіну қажеттілігі тұрақтылық пен экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында осы құбылыстың түп негізін ашуды талап етеді. Екінші нәтиже салыстырмалы жаңа себебі Қазақстан сауда осалдығының өзектілігін назарға ала отырып, маңызды индикаторлар бойынша эконометрикалық талдау жүргізілді. Сауда осалдығының индикаторларымен қоса олардың қауіпті деңгейі әзірленді. Үшінші нәтиже жаңа, ішкі және сыртқы сауда саласының күшті, әлсіз жақтары мүмкіндіктермен қатерлерін анықтау мақсатында SWOT талдау әдісі қолданылды. Төртінші нәтиже жаңа, диссертациялық зерттеу барысында алынған тәуекелдері саралай отырып, олардың өзектілігін анықтау мақсатында әлеуметтік сауалнама жүргізілді. Нәтижесінде олар белгілі бір санаттарға сыныпталды. Бесінші нәтиже жаңа, себебі жаңа стратегияға негіз болатын сауданы дамытудың жаңа басымдықтары әзірленді. Алынған нәтижелердің ішкі бірлігін бағалау, зерттеу жұмысында берілген ұтымды ұсыныстар, автордың алған нәтижелерінің ішкі бірлігін қалыптастырып, олардың зерттеу мақсатына толық көлемде қол жеткізуге мүмкіндік бергендігі диссертацияны аяқталған ғылыми еңбек ретінде бағалауға негіз болады. Алтыншы, диссертациялық жұмыстың зерттеу барысында алынған ғылыми нәтижелері сауда осылдылығының өзекті мәселелерін шешуге бағытталған, зерттеу нәтижесінен алынған тұжырымдар мен қорытындылардың сауда саласын дамытуға қатысты теориялық және практикалық айтарлықтай маңызы бар. Жетінші, зерттеу материалдарының жиынтығы, жарық көрген негізгі ережелері, нәтижелері, тұжырымдар мен қорытындыларының жеткілікті деңгейде толықтығын растайды. Бірақ та диссертация мазмұндағы және рәсімделуіндегі кемшіліктер бар. Соның ішінде, біріншіден, ішкі сауданың дамуын талдау кезінде, менің ойымша автор отандық сауданың осал тұстарын айғақтайтын және сонымен қатар өндіріс, тұтыну, елдің аймақтары арасында тауарларды жайғастыру сияқты елдің экономикалық қауіпсіздігіне ықпалын тигізетін негізгі көрсеткіштерді қолданған жоқ. Екіншіден, Қазақстандағы сауданың осал тұстарының қазіргі заманғы жағдайының нақты бейнесін айқын көрсету үшін жалпы тауар айналымындағы Еуразия экономикалық одағы елдерінің үлесі салыстырмалы талдау жүргізген жөн болар деп санаймын. Жаңағы Диана Макаеваның айтқандай, жаңағы Қырғызстан мен Қазақстанның арасындағы проблемалар, сондай жаңағы басқа елдермен де мынау Еуразия экономиканың одағын елдерінің арасындағы саудасын қарастырсаңыз, мынау Қазақстанның жағдайы онша жақсы деп ойламаймын өзім, өйткені мынау өзімнің магистрантымен сол жаңағы Диана Макаевна айтқандай зерттеу жүргізгенбіз кезінде, сондықтан менің ойымша осындай не болу керек. Үшіншіден, автормен әзірленген стратегия менің көзқарасым бойынша алдыменен сауданың осал тұстарына және берілген мәселені шешуге негізделген ішкі және сыртқы саудағы тауар айналымының құрылымын оңтайландыру бойынша іс-шараларды енгізе отырып, экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталады. Дегенмен, осы кемшіліктер зерттеу жұмысының жоғары ғылыми деңгейдегі мазмұнын төмендетпейтігін және оның құндылығын түсірмейтіндігін ескере келе зерттеушінің осы мәселені әрі қарай жалғастыруға негіз болады деп сенемін.
Жоғары айтқандай, Қазақстан Республикасының сауда осалдығының алдын алу стратегиясы тақырыбындағы диссертациялық жұмыс мазмұны бойынша аяқталған кәсіби білікті ғылыми зерттеу жұмысы ең өзекті мәселелерді қамтыған және дербес толыққанды орындалған жұмыс болып табылады. Диссертациялық жұмыс ғылыми дәрежелерді беру ережелерінің қойған талаптарына сәйкес келеді, ал автордың қол жеткізген ғылыми нәтижелері мен тұжырымдарын экономика ғылымына қосқан жаңалық деп бағалаймын. Рахимбаева Әсемгүл Абдулмансұрқызы 6D0506 экономика мамандық бойынша философия докторы PhD дәрежесін алуға лайықты деп қорытынды жасауға болады. Рахмет Айжан докторыма. Енді Айжан докторының ескертулеріне жауап беру үшін сөз ізденушіге беріледі. Сіздің ескертулеріңізге көп рахмет. Енді жауап ретінде айтсам, жаңағы біздің зерттеуіміз пәні сауда осалдылығы. Ал экономикалық қауіпсіздік бұл жеке бір зерттеу пәні ретінде қарастырылады. Енді болашақ зерттеуінде сіздің осы ескертуіңізді ескеріп, әрине бұл бір зерттеу нысаны. Болашақ зерттеулерінде мен зерттеймін бұны ары қарай. Келесі ескертулеріңізді айтсам, жаңа Диана Макайның интеграция монографиясы аясында біз салыстырмалы кесте жасамақшы болдық 7-ші тарамында. Бірақ жаңағы айтып өткендей ресми деректердің болмауы көп қиындық туғызды да біз салыстырмалы кестені жасамадық. Бірақ әлі алда мен бұл тақырыбымды зерттеймін. Бүгін жаңағы пионерный вариант деп отырмыз ғой. Сондықтан бұл көрсеткіштер салыстырмалы кесте әлі жасалады. Одан кейінгі ескертуіміз біздің жаңағы зерттеуіміздің міндеті стратегияға ұсыныс жасау, яғни қолданыстағы экономикалық қауіпсіздік стратегиясына ұсыныс ретінде енгізу, ұсыныстарды жасау болып табылады. Яғни алға қойылған мақсатымыз осы. Сіздің барлық ескертулеріңізді назарға алып отырмын. Рахмет көп. Екінші пікір берушіге берілуі тиіс қазір Нұрсы етіп Азамат Айткалевичқа сөз берілуі тиіс, бірақ ол кісінің апостолына байланысты дауысы кішкене анық шықпай тұр, сондықтан жазған жазбаша сіздің пікіріңізді біздің ғалым хатшы оқып берсе деген ұсыныс бар. Экономика мамандығы бойынша мен философия докторы дәрежесін алу үшін Рахимбаева Әсемгүл Абдулмансұрқызының Қазақстан Республикасындағы сауда осындылығының алдын алу стратегиясы тақырыбында жазылған диссертациялық жұмысына ресми сын пікірі. Сын пікір берушінің пікірінде ең басында бұл кісі осы тақырыптың өзектілігіне тоқтаған және диссертация қойылатын талаптар шеңберінде келесі ғылыми нәтижелері бар деп атап өту қажеттігін айтады. Бірінші нәтиже сауда осалдылығының әдістемесі алғаш рет негізделіп, оған авторлық анықтама беріліп, оның ерекшелігі нақтыланған. Екінші нәтиже сыртқы және ішкі сауда осалдылығының сандық және сапалық параметрлерін анықтайтын индикатор жүйесі дайындалып, олардың қауіпті деңгейлері пысықталған. Қазақстанның кейбір өңірінде үшінші нәтиже автор жүргізген әлеуметтік сауалнама негізінде ішкі сауда осалдығына жол беріп, тәуекелдер түзелді. Олардың негізінде сыртқы және ішкі сауда осалдылықтарына сот талдау жасалынған. Төртінші нәтиже өзекті мәселе сауда осалдылықтарына қатысты маңызды мәселелер шешуге және тәуекелдерді оқшаулауға бағытталған ұсыныстар мен ұсынымдар әзірленген. Жаңа тұжырымдамалық немесе бағдарламалық құжаттың қажет екендігі негізделіп, жаңа құжаттың стратегиялық міндеттері, механизмдері және заманауи басымдықтары белгіленген. Ізденушінің диссертацияда ұсынған әрбір нәтижесінің тұжырымдары мен қорытындыларының негізделу және шынайылық дәрежесі дейді. Автордың ұсыныстары, тұжырымдамалары және алынған нәтижелері өзінің ғылыми негізділігімен нақты қорытындыларымен ерекшеленіп, жалпы диссертациялық зерттеудің ғылыми жаңалық дәрежесін айқындап тұр. Ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтиженің
тұжырымдарымен қорытындыларының жаңалық дәрежесіне тоқтайтын болсақ, диссертациялық зерттеуде қол жеткізген ғылыми нәтижелер жеткілікті деңгейде жоғары жаңалық дәрежесіне ие болады. Алынған нәтижелердің ішкі бірлігін бағалау бойынша диссертациялық зерттеу жұмысының пәні мен зерттеу объектісі, тақырыпты мақсаттар мен міндеттері, алынған нәтижелермен қорғауға шығарылған негізгі тұжырымдар арасындағы логикалық байланыс бір-біріне тәуекелдікпен қалыптасқан. Келесі, ізденушінің қол жеткізген нәтижелерінің тиісті өзекті мәселені теориялық немесе қолданбалы міндеттерді шешуге бағытталуы бойынша диссертациялық жұмыстың теориялық нәтижелерін арнайы курстарды оқуда пайдалануға болады. Диссертация мазмұнындағы және рәсімделуіндегі келесі кемшіліктерді атап өтуге болады. Біріншіден, кіріспені кеңірек жазып, жан-жақты ұлғайтқан орынды сияқты. Екінші, диссертацияның кейбір беттерінде кейбір әріптердің түсіп қалуы орын алған. Үшінші ескертпе, диссертациялық жұмыстың кейбір статистикалық көрсеткіштері мен деректерін жаңартуы тиіс еді. Және төртінші ескертпе, батыс пен ресей арасында болған санкциялардың Қазақстан саудасына ықпал етулерін тереңірек зерттеу керек сияқты. Бірақ жоғарыда аталған ескертулер мен ұсыныстар диссертациялық жұмыстың мазмұны мен нәтижесі құндылығын түсірмейді және қарастырылып отырған мәселені әрі қарай жетілдіре жалғастырудың бағыттары болады деп сенемін дейді. Диссертациялық жұмыс ғылыми дәрежелерді беру ережелеріне қойылған талаптарына толық сәйкес келеді. Ізденуші Рахимбаева Сингуляндул Мансуровна 6D050600 экономика мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алуға лайықты деп бағалауға болады. Назарларыңызға рахмет. Рахмет үшін ізденушіге беріледі. Азамат Айтқалиевич, сіздің келгеніңізге көп рахмет. Ескертулеріңізді назарға алсам, енді жаңағы техникалық қателіктер орын алды. Яғни бір форматтан екінші форматқа көшіргенде біраз қателіктер кетті. Сол үшін кешірім сұраймын. Одан кейін ескертулеріңізді әрине көрсеткіштердің толық көлемде болмауы, ресми деректің толық көлемде болмауы жаңағыдай тереңірек зерттеулерге кері ықпалын тигізді. Сондықтан әлі алдағы зерттеуде мен бұл нәтижелерге тоқталамын. Ашып талқылауға көшеміз. Кім өз пікірін білдіргісі келеді? Рұқсат болса. Рахмет. Құрметті кеңес мүшелері. Бүгін шын мәнінде осындай бір маңызды бір тақырып талқылады. Сауда осалдығының бойынша. Меніңше бұрын осындай мәселені үшітіп көтерген жоқ. Бүгін диссертант Рахимбаева осындай сол мәселені көтеруге тырысты. Қазір заманда осы мәселе меніңше ол шынменде бір күрделі мәселе. И осы защита кезде біздің диссертант алғашқы рет сауда осалдығының әдістемесіне негізделіп и осы оңды автордық анықтама беріп оның ерекшелігі нақтыланды. Ол меніңше өте бір жұмыстың жақсы жетістігі. Бір неше осы жұмыс бойынша бір неше зерттеу атқарды. Бір жақсы ұсыныстары бар. Меніңше болашақта Қазақстанның сыртқы істер саясатқа сыртқы экономикалық стратегияға бүгін диссертанттың жұмысының нәтижелері бір өзін орын табылады меніңше. Бірақ та жұмыстың да бір кемшіліктері де бар. Бірінші кемшілігі ол статистикалық материалдар аздау, бірақ ол диссертанттың кінә емес. Ол негізі қазір кезде осы
тақырып бойынша осындай статистикалық зерттеу жоқ. Енді болайын деп отыр, енді істейді олар. Сондай бір ұсыныс да шықты. Екінші кемшілігі менің ойымша осы тақырыпта екі бір термин ашылған жоқ, бір екі позиция. Бір сыртқы саясатта осындай нелер терминдер кездеседі. Это торговый деген протекционизм бар. Сосын выход на мировые рынки деген орша бар. И ведение деген тактика ведение условий торговых войн деген бар. Вот осында біздің оппоненттің ішінде Азамат Айтқалиев бар. 99-шы жылда ол кісі правительство істеген отдел внешней связи. Вот я, Азамат Айтқалиев, с вашего разрешения позвольте один пример привести. Где-то в тех годах, в 99-м году, министром сельского хозяйства был назначен Сават Манбаев, и руководством страны ему было поручено в то время решить вопрос выхода Казахстана на мировой рынок зерна. До 99-го года такого не было. Сейчас Казахстан в числе 10 крупнейших экспортеров высококачественной пшеницы. Не просто пшеница, там, оказывается, разная есть пшеница. Высококачественная пшеница на мировой рынок. Ну, многие даже сейчас магистранты, там, молодые люди, студенты, они считают, что это было всю жизнь так. Этого не было всю жизнь. Это вот благодаря усилиям министра того времени Сават Манбаева, Министерства сельского хозяйства, была выработана стратегия выхода на мировой рынок, выстроена вертикальная цепочка, это там национальная компания, подкорпорация, элеваторы, всевозможные транспортные составляющие, и благодаря этому Казахстан стал наравне с такими гигантами в мире, как Канада, Россия, Австралия. Сейчас Казахстан на равных торгует высококачественной пшеницей по мировым ценам. До 99-го года не было, да, Азамат Ильич? Так же, я правильно говорю? Это раз. И вот у нас опыт есть такой. То есть осы тәжірибені осы жерге тарастыруға да болады, но болашақта енді осындай бір мәселе болады. Үшіншіден жұмыста бір халықаралық тәжірибе қарастырылмаған. Это, мысалы үшін, Европа мемлекеттер, Америка Құрама Штаттарының мемлекеттерден, это опыт по защите своего рынка деген бар, защите рынка, и по решению вот этих всех дискриминационных и там всевозможных дискриминационных мер. Бірақта, мен айтқандай, осы жұмыстың тақырыбы өте біздің экономикаға көп пайда берейін деп атыр. Мен ойымша осы жұмысты мен қолдаймын и және кеңес мүшелерінің қолдауы шақырамын. Рахмет. Мысалы, осындай жұмыс 10 жыл бұрын болғанда, бүгінгі жаңарып маймен болатқан жағдай ішкі және сыртқы нарықта болмайтын еді. Өйткені 2014 жылы осындай стратегия болмағандықтан, 4-ші мұнай өңдеу заводын салмаймыз деп үкімет сондай шешім қабылдады. Енді бүгінгі күні не болып отыр? Атырау заводы әлі не ремонттан шықпай жатыр. Енді ремонт шыққанмен біз Қазақстан көбінесе жаңармайды Омсктан алып отыр. Ертең 2018 жылдан бастап, жаңа жылдан кейін Омск завод 2 жылға ремонтқа тұрайын деп отыр.
Сонда не істейміз біз? Түрсер завод болғанда осындай болмайды деді. Қазір Павлодар заводы мен ана Шымкент заводын ана бензинін көбейтіп атырым. Қадағой бензинді. Тап осындай осы стратегия болмағанда осындай сауда осадың болған алдын ала қарастырылатын стратегия болғанда осындай қазір бүгінгі жағдай болмайды деді. Осы тақырып нағыз Қазақстанның экономикалық қауіпсіздігінің негізі. Негізі. Енді осы тұрғанда экономикалық қауіпсіздігі кішкентай дұрыс болмай отыр ана жаңармайдың несінде проблемалары мен. Осы Әсемгүл. Әсемгүл, сен сіз деп айтайын, өте жақсы мені көтердіңіз, керек нәрсе біз Қазақстанға. Енді Әсемгүлдің бір маған ұнағаны баяндамасы. Баяндамасы өте жақсы шықты. Сондай қарапайым сөзбен жеткілікті, түсінікті. Сондай жақсы. Енді тек қана Әсемгүл сізге осы бақытты, осы ғылыми жолды нығайта беріңіз. Осымен жүре беріңіз. Рахмет. Әсемгүл, енді мен алдын айтқам алдынан шығар. Осы жұмыс деген қазіргі өте актуальный жұмыс. Себебі біз ақшыққа барғанда ең үлкен министрлігі сауда министрлігі екен. Мен таңғалғаным ойлаған басқа министрліктер. Неге саудаға соншама көңіл бөледі екен? Ақшының бюджетіне 40% саудадан түседі екен, мен түсінгенімше. Өте не 30-40%. Ну, 30-40% енді жылға қарайды ғой ол да. Сол үшін мына қазір біз глобальный мировой сообществода болып отырмыз ғой. Енді өзіміз 25 жыл өтті, енді өзіміздің тауарларды сатамыз деп жүрміз. Бірақ білесіз, мен бар мемлекетте күтіп отқан жоқ біздің тауарлар келе ма, керек па, Қазақстанды күтіп отқан жоқ ешкім. Мына сіздерге нені ашайық, сауданы ашайық, өздеріңіз келіңіз деп күтіп отқан жоқ. Сонымен қазіргі заманда осыны қарастырып жолын іздеп, қазіргі мен әріптесімге мына Ереке Мұратбекович айтып жатыр ғой, бірақ ол бір жұмыста оның бәрін кіргізе алмайсың. Себебі қазіргі жұмыста бізде өзінің шешу керек, өзінің нақты қойған сұрағын шешу керек. Сол үшін мен ойлаймын, Әсемгүл өзінің қойған мақсатын жетті деп ойлаймын. Бірақ осы салада өте көп әлі сұрақтар бар. Ол сұрақтарды қазір бір кішкентай, қазір Диана Макарина айтып жатыр, шекараны жауып қойды. Қаншама саудагерлерді кіші бірін бизнесқа қанша әсер алып келеді. Сол үшін оның бәрін қарау керек. Да. Содан кейін сіз айтасыз, бізде ауыл шаруашылықта сату жақсы өтіп жатыр. Шын айтсам, мен оған көңіл толық болып жатқан жоқ. Қазір диқандарды өзін сатқызу, өздері сату керек. Олар қалай, ол диқан, ол саудагер емес. Оның басқа ойы болу керек. Оның өнімді шығару бітті, басқа ойламау керек. Сонда бізге бірақ пайдасын көріп отқан диқан емес, саудагерлер сол пайдасын көріп отыр. Ондай болмау керек. Да, оның бәрі регулятор деп жүрміз ба? Бір регулирование болу керек. Фьючерсный контрактта, басқа контрактта оның жолы көп. Сол үшін біздің жас ғалымдар осыны ойлап, қазір жұмыстарын көтеріп жатқанына өте қуаныштымын өзім. Оны шешіп біз біраз
қаламызда біздер шешімді шығарамыз. Қазіргі рухани жаңғыру дейміз. Осыдан басталады рухани жаңғыру. Әр өзі жолына қойып, біздің Қазақстанның жерінде, біздің кішкентай қалығымыз жақсы, жаман тұруға вообще ойда кірмейтін нәрсе негізі. Біз былай да есептейміз Диана Макаевамен, былай да есептейміз, былай қараса, бәріміз жақсы тұруымыз керек. Ешқашан басқа жол да жоқ болды. Сол үшін осындай жұмыста істеп жатқанымыз дұрыс. Көлік мүшелерге де айтып отырған мен қолдаймын осы жұмысты. Рахмет. Тағы сөйлеушілер бар ма? Жібек Әлібековна. Рахмет Тұрсына. Заведующий кафедрой экономики, вот где, в общем-то, и писалась работа. Асимгуль мы знаем уже более 3 лет. Видели ее становление как научного сотрудника, под руководством Дианы Макаевны. Эта работа очень шлифовалась, и, в принципе, результат этой шлифовки, вот полностью вот этот результат всей работы мы сегодня видим. Больнейший лет вот, на кафедре обсуждалась эта работа. Вот наши профессора, наши ведущие профессора, преподаватели, мы обсуждали это на кафедре не один раз, в общем-то, и действительно работа очень актуальна. Молодец, я вот прошу поддержать эту работу, действительно, это работа пионерская, Диана Макаевна не зря это подчеркнула, и в связи с последними событиями эта работа более актуальна даже становится, она и всегда была актуальна для нашей страны, в общем-то, поэтому Асимгуль, вам удачи. Я думаю, вы не остановитесь на этих изысканиях, будете дальше работать над этой тематикой. Ну, всего хорошего. Так, рахмет. Тағы сөз алушылар бар ма? Так, жоқ болса, қорытайық енді. Мен жаңа көп пікір айтып жатыр ғой. Пікір таласа айтқан кісілерге рахмет. Енді жұмыстың күрделігі, тақырыптың күрделі екендігі барлықтарымызға түсінікті болып отыр, яғни әркімнің әртүрлі пікірі бар, мысалы келісетіндері бар, келіспейтіндері бар, бірақ іздену үшін өз пікірін айтуға өзінің құқығы бар әрине, қалай жасаса да өзінің жаңағы айтқан пікірлерін қорғауға құқығы бар, сондықтан да осы жұмысты қорғап отыр. Мына өз пікірімді айтатын болсам, мына салыстырмалы түрде алғанда жаңар пажагязов айтты ғой, мына менің мәтіні, яғни мазмұны жұмыстың қазақша қарапайым тілмен жақсы жеткізілген, жақсы жазылған, тіпті сирек қолданатын кейбір сөздер орынды қолданылған бұл жерде. Бірақ болашаққа әсемгүлге мен напутствие дейді ғой, болашақта есте жүру үшін бір екі ескертіп айтқым келіп тұр. Енді қазақша түсінетін болғандықтан мына оқып шыққаннан кейін көзге көрініп тұрған нәрсені айтпасақ тағы да болмайды ғой. Мына жерде мысалы кейбір сөздерде әріптерді дың-ның деген жаңағы жалғауларды тасып кеткен. Ол жалғау қазақ тілінде қай кезде түсіп қалады, егер ол бірнеше рет қайталанса бір сөйлемде. Бір рет қайталанғанда ол түспейді. Сонда кішкене мысалы мына осы орайда жоғары деңгейде қорғалған индикаторға келетін болсақ, олар макроэкономикалық сипатқа ие болып отырғандығы байқалады деп жазылған. Мұнда мысалы келетін болсақ, олардың макроэкономикалық сипатқа ие болып отырғандығы байқалады деген дұрысырақ болады. Сосын мына жерде солай кездескен, енді оны болашақта біртіндеп еске алып жүретесің. Енді жаңа мен мынаны бекер айтқан жоқпын, әсемгүл мынаны түсіндіріп жіберсеңіз деп. Мынау сауда бағымдылығына, мына бағымдылық деген сөзін өзің көп пайдаланбайды, ол пайдаланған. Жақсы сөздерді келтірген қазақша, ауқымды сөздерді пайдаланған. Әсер ететін деді деструктивті факторлар дегенде, қауіп дегенде шығын келтіруге тырысу деп жазылған. Ол дұрыс болмайды. Тырысу, как будто стремиться деген сияқты. Қазақша мақтандырғанда ол нұқсан келтіруге ықтималдылық болады. Сонда ықтималдық туындап тұр, бір нәрсенің туындап оянды. Солай келтіру керек. Міне сонда ішінара бірен саран осындай болмаса, былай жалпы тіл бәрі сауатты, жақсы жазылған, оқығанда бірден түсініп отыруға болады бәрі. Тілінің қазақша жақсы жетілгендігі, яғни сөйлей алатындығы бұл жерде көрініп тұр, сауаттылығы көрініп тұр. Енді көп пікір айтылды, жаңа Жібек Әлібековна айтты, алдын ала қорғауда да көп пікір талас болды, бұл жаңа айтылған кейбір тұжырымдарға да қарсы пікір айтылғандар да болды. Біртіндеп кім қабылдайтын қабылдап, қабылдамайтынына өзінің тұжырымын айтты, қабылдайтындарды ескертулерге ол біртіндеп ол жоюға өзі тырысты әсемгүл. Сол сияқты әдіснамалық семинар болады бізде қазір
университет бойынша қабылданған, онда да көп пікір талас болды. Былай да айтылды, былай да әсіресе ана осалдылық пенен жаңағы Толқын Азатбекұлына сұрақ бекер қойған жоқ, қауіпсіздік екеуінің айырмашылығы неде, көрсеткіштері қалай ажыратылады деген сияқты мәселе бойынша біраз пікір таластар айтылды. Енді дегенмен енді өзі диссертация жұмысы көлеміне де қойылатын шек бар ғой. Соның ішінде барлығын қамтып шығу әрине мүмкін емес. Дегенмен кейбір кісілердің айтқан ескертулері дұрыс. Мысалы, өзіміздің одақ экономикалық негізінен Беларусь мен Россияның мүддесі есепке алынған, қазақстандық есепке алынбаған. Енді ол жөнінде болашақта біз айтып тұр ғой, зерттеймін, әрі қарай алып кетемін, әлі монография жазады, мақалалар жазады. Сөйтіп кейін бірте-бірте өзінде магистранттар болады. Сөйтіп бірлесіп сонымен әрі қарай жалғасын табады деген пікірдемін. Сондықтан сіздердің жаңағы қолдайық деген пікірлеріңізді мен де қолдаймын. Оның үстіне ол біздің Қазақстанның аймағынан келіп отырған жұмыс, бұл бізді оқығанменен Семей мемлекеттік университетіне оқытушы болып барады. Ол жерде де жаңағыдай жаңадан қорғаған доктор тежилер қажет. Қазір білесіздер, кадрлар тапшылығы бар орын алған, әсіресе жаңағыдай жаңа талапқа сәйкес дәрежесі бар, ғылыми дәрежесі бар мамандар қажет. Сондықтан мен қолдауды мен де сіздерден сұраймын. Енді кеңес мәжілісіміздің келесі кезеңіне көшеміз. Жаңа біз қорытындыладық. Енді дауыс беруге көшуді ұсынамын. Бізге енді есеп комиссиясының құрамын белгілеу керек. Бізде мынадай ұсыныс бар. Есептеу комиссиясына келесі адамдарды ұсынамыз. Исмаилова Рымгүл Аманжолова, Панзабекова Оксана Жахиджановна, Хасенов Ерке Мұратбекович. Қарсылық бар ма? Қалыстанушылар бар ма? Олай болса, осы кісілерді жүлдер бойынша. Қарсы бар ма? Жоқ. Қалыс қалған жоқ. Яғни барлығымыз бір дауыстан қолдаймыз. Олай болатын болса, қазір жасырын дауыс беру үшін үзіліс жарияланады. Біздің комиссия өзінің жұмысына кіріседі. Мен хаттамамен таныстыру үшін сөз есеп комиссиясының төрағасы Хасен Берке Мұратбековичке беріледі. Естушілері Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті жанындағы экономика ғылыми бағыты бойынша диссертациялар кеңесін есептеу комиссияның төрағасына сайлау бойынша номер 1-ші хаттама 14-ші қазан 2017 жыл. Сайлаған комиссия құрамы экономика ғылым кандидат доцент Касенов, экономика ғылым доктор профессор Исмаилова, экономика ғылым кандидат доцент Забекова, философия доктора ғылыми дәрежесі ізденуіне Рахимбаева Асимгүл Абдулмансұрованың дайындаған диссертациясы бойынша құпия берген дауыстарды есептеу үшін сайланған есептеу комиссиясының төрағасы өтіп экономика ғылым кандидат доцент Касенов сайлау туралы ұсыныс енгізілді. Ашық дауыста бір ауыздан шешім шығарылды. Есептеу комиссияның төрағасы етіп экономика ғылым кандидаты доцент Касенов сайлансын. Бірінші хаттаманың несі. Екінші, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті жанындағы экономика ғылыми бағыты бойынша диссертациялық кеңесі сайлаған есептеу комиссиясы мәжілісін номер 2-ші хаттамасы 14-ші қазан 2017 жылы. Сайлаған комиссия құрамы экономика ғылым кандидаты доцент Касенов, экономика ғылым доктор профессор Исмаилова, экономика ғылым кандидат доцент Панзабекова. Философия доктор ғылыми дәрежесіне іздеуіне Рахимбаева Асимгүл дайындаған диссертация бойынша құпия берілген дауыстарды есептеу үшін сайланған. Диссертациялық кеңестің бекітілген құрамы 16 адам. Мәжіліске 11 кеңес мүшесі қатысты. Таратылған бюллетень саны 11, таратылмай қалған бюллетень саны 5, 10 адам шыққан бюллетень саны 11.
философия докторы ғылыми дәрежесінің іздеуіне өтініш мәселелері бойынша дауыс беру нәтижесі. Жақтаған 11 адам, қарсы болған жоқ, жарамсыз бюллетендер саны жоқ. Есептеу комиссия төрағасы, комиссия мүшелері қол қойған. Рахмет, сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз жоқ болса, рахмет, отыра беріңіз. Енді есеп комиссиясының хаттамасын бекіту жөнінде ұсыныс бар. Дауыс берулерін сұраймын. Бір ауыздан қарсы жоқ қой. Бір ауыздан, яғни қолдаймыз, қарсы жоқ, қалыс қалған адам жоқ. Енді қорытынды келген шешімді айтайық. Біздің диссертациялық кеңестің шешімімен Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі Білім және ғылым саласындағы бақылау комитетіне Әсемгүл Абдулмансуровна Рахымбаеваға философия докторы, PhD дәрежесін беруді ұсынамыз. Енді соңғы сөзді ізденуші Әсемгүл Абдулмансуровна Рахымбаеваға беруге рұқсат етіңіздер. Сіздерге ең бірінші алғысымды білдіремін. Келгендеріңізге рахмет. Енді айтылған барлық ұсыныстарыңызға, айтылған кемшіліктеріңізге қуанып та отырмын. Өйткені бұл айтылған кемшіліктеріңіз менің болашақ зерттеуімнің нысаны. Менің жұмысымды, жаңағы пионерский жұмысымды қолдағандарыңызға алғысым, қуанышым шексіз. Әрине, бұған жету де оңай болған жоқ. Сіздердің жаңағы экономика кафедрасына әсіресе алғысым шексіз. Өз үйімде сияқты болып кетті. Еркелігімді көтере білді. Раиса Алина көп жаңағы маған ақылымды айтып жатты, ұрсып та жатты ақылмен айтып. Диана Малкаинаға ең бірінші менің жетекшім, екінші ана болып кетті бұл кісі маған. Сол үшін көп рахметімді айтамын сіздерге барлықтарыңызға. Кешіміз жайымызге. Жаңа айтып жатсың, айтылған кемшіліктеріңізге ол біздің кемшілік емес. Айран кемшіліктер. Бұл жұма сөз айтқанда мағына өзгереді. Диана Малкаинаға сол рахмет айту керек. Енді бірінші кезекте ғылыми жетекші ғой сөйлеп алушылар. Давай, рахмет барлықтарыңызға бүгінгі отырысымыз осымен аяқталды. Келесі отырысқа дейін сау болыңыздар.